14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті қадірлі көрермендер. Бүгінгі жұма уағызымыздың тақырыбы тәні саудың жаны сау. Әрине, Алла Тағаланың берген адам баласына ниеметі өте көп және сансыз. Оны санап, біз санағына жете алмаймыз. Міне бекерге айтылмаған аяқ қолдың қадірін ақсағанда білесің деп. Біз сол аяқ қолымыз бүтін кезде мешіттерге барып, сабақ алып, имандылық сабақ алып, намаздарға қатысып жүретін болсақ, иншалла нұр үстінде нұр болар еді. Міне пайғамбар алейхиссалату вассалам хадис шарифтерінде ниъматан мағбубун кәсиру миннан нас ас-сиха валь-фара. Екі үлкен нигмет бар деді. Осы екі үлкен нигметтің қадіріне адамдар жете бермейді деді. Бұл қандай нигмет? Бірінші ас-сиха, денсаулық. Және әл-фарах, бос уақыт. Осы денсаулығымыз бар кезде біз Аллаға көбірек шүкірлер айтуымыз керек. Денсаулығымыз бар кезде біз ораза ұстап қалуымыз керек. Қартайып қаусаған қария болғанымызда шамамызда келмей қалады ораза ұстауға. Қазір біздің денсаулығымыз бар кезде, шамамыз бар кезде иншалла не қылуымыз керек? Ораза ұстауымыз керек. Міне ауру астан, дау қарындастан деп аталарымыз бекерге айтпаған. Аурудың барлығы неден келеді? Астан келеді екен. Даудың барлығы өзіміздің қарындасымыздан келеді екен. Сондықтан таңғы асты тастама, кешкі асқа қарама деп бекерге айтылмаған. Негізі екі күніне екі рет астанса адам сол жеткілікті екен. Яғни таңертең және түскі. Ал енді кешкі асты жейтін болсақ, оның қорытылуы өте ауыр болады, денсаулығымызға өте зиянды болады екен. Міне сондықтан пайғамбар алейхиссалату вассаламның хадис шарифтерінде сүйенетін болсақ, асқазаның өзін үшке бөлуді айтқан. Бірінші тамаққа, екінші сусынға, үшінші бір демалатын ауаға, тынысқа қалдыруымыз керек екен. Біз шариаттың қойып берген жолдармен жүретін болсақ, бізге ауру деген нәрсе келмейді екен ағайын. Біз дәрет алып жүретін болсақ әрқашан, таза жүретін болсақ, бес уақыт намазда болып, еңкейіп, руку сәждәлерін жасап тұратын болсақ, бізге ауру келмейді ағайын. Өйткені, ол намазда оқылатын сөрелер бар, оқылатын дұғалар бар. Намаз біткеннен кейін ұлы жаратушы Аллаға алақан жайып денсаулық сұрайсыз. Мұның осының барлығы үлкен бір Алланың берген ниғметі, жақсылығы. Пайғамбар алейхиссалату вассаламның хадистерінде алейкум бишифаайн, екі нәрседе шифа бар деді. Бірі әл-әсәл вал-Құран. Біріншісі әсел, екіншісі Құран деді. Қараңыздар, екі нәрседе шифа бар. Әселді, балды көп жейтін болсақ, иншалла, қандай ауруымыз болса да, ол ауруымызға шифа табалады екеміз. Ал Құранда да бір аяттар бар, көп аяттар бар, адамға не қалады екен, шифа берілетін аяттар бар. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ Аллах Тағала Құран кәрімде біз Құранды түсіре береміз және оның шифасында түсіре береміз деді. Құранды оқыған сайын көз жанарыңыз ашыла береді. Есту қабілетіңізде, қан айналымыңызда, миыңызда толық істей береді. Міне, сол үшін Құранды да не қылуымыз керек? Құранды көп оқып тұруымыз керек және пайғамбарымыз айтқандай әсел жеп тұруымыз керек екен. Әрине, емделу бар исламда, емделуді қолдайды. Пайғамбар алейхиссалату вассаламның хадис шарифтерінде айтылады, емделуіміз керек па деп. Әрине пайғамбарымыз емделіңдер, барлық аурудың несі бар, емі бар деді. Тек қана қарттықтың емі жоқ деді. Ибрахим халилулла, Ибрахим пайғамбар Алла Тағаладан сұраған екен. «Уа жаратушы ием, ауру кімнен?» деп, ауру әрине менен деген екен. Аурудың емі кімнен дегенде, әрине аурудың емі де менен деген екен.
фабалул табиб, онда бізге емшінің, доғдырдың керегі не деп сұраған екен. Сонда ұлы жаратушы Алла, мен бір адамды сендердің араларыңнан шығарамын, және сол адамның қолына емділікті, емшілікті, жаңа шифаны берем деген екен. Біреулер не қылады? Адамдарға жаңағы емшілік жасайды. Бұл қандай емшілік? Жаңа сылап, сипап арқылы, яғни массаж дейді. Енді сынықшылары бар, сынған сүйектердің, адамдардың сүйегін дәл қалпына келтіріп салады. Міне, Алла Тағаланың жаңа айтқан сөзі, адамдардың, сендердің араларына бір адамдарды шығарам, және оның қолына емшілікті мен беремін деген екен. Ілгеріде бізде медицина ғылымы дамымады, көшпенді қазақ болып көшіп жүрген оқта бір доғдыр болмады, тұрақталып бір жерде тұрмадық. Сол кезде ұлы жаратушы Рахман Алла сол елдің арасынан сынықшылар шығарып қойды. Сынықшыларды. Аттан құлаған, сынған, жамбасы сынған, басқа бір жері сынған адамдарды сынықшылар неғып отырды? Жаңағы сынған сүйектерін орнына келтіріп, қалпына келтіріп санап отырды. Міне, сондықтан біз ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеуіміз керек демекші, бүкіл нәрсе адал нәрсе, адал аста жатыр. Ішкен асымыз, ішкен суымыздың барлығы адал болатын болса, иншалла бізге ауыру келмейді. Бізде ілгеріде аталарымыз ондай қазіргідей үлкен ауруға душар болған жоқ еді. Барлығы иманды болды, барлығы дәретті болды, барлығы намазды, барлығы калимада болды. Міне, сондай болатын болсақ, иншалла біздерге ауру келмейді. Әрине, балтыр сыздайды, бас ауыратын жеңіл-желпі аурулары болады. Ол ауру арқылы Құдай Тағала біздің күнәларымызды неғып тұрады, кешіріп тұрады. Сондықтан, бауырлар, Пайғамбар алейхиссалату вассаламның айтқан өсиеттерін, айтқан сөздерімен жүретін болатын болсақ, біз иншалла ауырмайтын бәнделерден боламыз. Себебі суды ішкен уақытта да мүмкіншілік болса отырып ішу керек. Тамақ жегенде де мүмкіншілік болса орташа жеу керек. Аса тойып жеудің де қажеті жоқ. Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде "Вакулу вашрабу ва ла тусрифу", ішіңдер, жеңдер, бірақ көп ішіп жемеңдер дейді. Яғни артығымен ішіп жемеңдер дейді. Артық ішіп жеген сайын адам не болады? Салмақ қоса бастайды. Салмақ қосылғаннан кейін ауру да не қылады? Көбейе береді. Алланың елшісі Пайғамбар алейхиссалату вассалам "Суму тасиху", ораза ұстаңдар, саламат боласыңдар, денсаулықтарың жақсы болады деді. Сол кісінің айтқанын істейтін болсақ, мысалға балық пен сүтті, ақ айранды, болмаса қымызды араластырып ішуге болмайтындығын ескертіп өткен, және тамақтың алдында, тамақтан кейінде не қылған, қолды жуу керек екендігін ескертіп өткен. Осының барлығы аурудың не қылады, алдын алатын істер екен. Көрдіңіздер ме? Сол үшін ауырып, емделгенше ауырмайтын жол іздейтін болсақ, мына дінде, исламда, шариғатта бүкіл жолы айтылып қойған, бүкіл адамға деген жақсы пайдалы нәрсенің барлығы айтылып, жазылып қойған. Ұлы жаратушы Алла Тағала бізді жаратты және бізге не керек екендігін, ненің пайда екендігін, ненің зиян екенін Құран-ы Кәрімде, шариғатта бәрін айтып түсіндіріп болған. Мысалға алатын болсақ, "Иннама харрама алейкумул майтата ваддама валахмал хинзир", әрине, сендерге өлікше еті, өлген малдың еті және бауыздалған малдың күре тамырынан шыққан қаны, доңыз еттері арам болды. Міне осы нәрселерді жейтін болсақ, әрине, біздің денсаулығымызға зияны келетіні белгілі және ақыры соңында не боламыз? Ауруға ұшырайтынымыз белгілі. Сондықтан бізге Құдай Тағала ненің керек екенін, ненің пайда екенін барлығын Құранда, шариғатта, хадисте айтып түсіндіріп қойған. Осы жолмен жүретін болсақ, иншалла біз еш уақытта ауырмаймыз. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның хадистерінде мына әлсіз мұсылманнан күшті, қуатты мұсылман артық және Алланың алдында жақсы деп айтқан хадистерін қарап отырсаңыз, яғни спорттық ойындарға, денсаулыққа пайдасы бар нәрселерге үндейтіні анық айқын көрініп тұр. Әрине, бұл балаларыңды сендер шомылуға, аттың үстінде садақа айтуға үйретіңдер. Бұның барлығы денсаулықтың кепілі. Спорт өзі негізі денсаулықтың кепілі. Әрине, намаздың өзі бір спортқа жатады. Еңкейіп тұру деген үлкен жастағы, 90-дағы қарияларымызға
ол оңай шаруа емес. Күніне 5 уақыт намазда еңкейіп отырып қайттан тұр. Бұның барлығы спорт, яғни бұның барлығы денені шынықтырады екен. Сондықтан мына денені шынықтыратын нәрселермен мұсылмандардың айналысқаны дұрыс. Алланың алдында сүйікті әрі күшті, қуатты болғаны әрине жақсы. Сол үшін бауырларымызға айтатынымыз, спорттық ойындардан қалмау керек, спорттық ойындармен айналысу керек, яғни денсаулыққа өте пайдасы бар. Ал енді осы нәрселердің барлығы, халал нәрселердің барлығы адал, енді арам нәрселерге көшетін болсақ, бұл нашақорлық нәрсе, арақ ішу деген, темекі тарту деген нәрселердің барлығы денсаулыққа зияны бар. Бұның барлығын ұлы жаратушы Алла Тағала бізге харам еткен. Яғни не үшін харам етілді? Өйткені денсаулыққа зиян болатындықтан харам етіліп отыр. Арақтың өзінің пайдасынан зияны көп деп отыр. Сондықтан арақ мүлдем ислам дінінде харам болып отыр. Одан ешқандай пайда жоқ. Адамның денсаулығына деген ешқандай келетін бір пайдасы жоқ. Мына кейбір бауырларымыз өкінішке орай сол қолына арам нәрсені алып, және Алладан тілек тілеп денсаулық болсын деп жатады. Ол керісінше оған зиян, денсаулық емес, оған ауру, дерт болып келіп жатады. Осыны адамдар түсінсе екен деп біздер көп тойларда, астарда, жиындарда көп айтып жатамыз. Яғни Алла харам еткен нәрседе зияннан басқа пайда жоқ. Сол үшін темекінің өзі де адамға өте зиян екені белгілі. Нашақорлықта қаншама адамдар осы нашақорлықтың кесірінен отбасы бала-шағасынан айырылып, көше қаңғып кетіп жатқандар бар. Қаншама адамдар үйінен, дүниесінен айырылып қалып жатқандар бар. Бұның барлығы зиян екенін ол баста ұлы жаратушы Алла Құранда айтып қойған нәрселер. Осыны біз орындайтын болсақ, біз шариаттың шеңберінен шықпай жүретін болсақ, денімізде сау болады, тәнімізде сау болады және иманымызда берік болатыны белгілі. Әрине, бұл денсаулықтың аманат екені бәрімізге белгілі. Денсаулыққа өте мән беріп қарау керек екен. Мысалға айтатын болсақ, тағы да жастарымызға көп нәрседе олар шектен шығып жатады. Ой, бұл да бір спорттың, дене шынықтырудың бір түрі екен деп қатты жаңаға таудың басынан сырғанап жатады, өте биік жерден сырғанап жатады, өзінің өміріне қауіп келіп жатады. «Уәлә тақтулу анфусакум», Алла Тағала Құранда өз-өздеріңді өлтірмеңдер деп жатады. Міне, сондықтан осындай нәрселерден сақ болуымыз керек. Көлікте келе жатсақ та 60-80-мен жүретін жерде 140-160-пен жүретін болсақ, онда адам қандай жағдайда отырады? Адам қатты өзін өзі неғылып қорқынышта отырады. Ол қатты келе жатқанымен бәрібір адамда қорқыныш сезімі күшейе бастайды. Қазір біреу шығып қала ма алдымнан, мәшден шығып қала ма, аударылып кетем бе, жол бітіп қала ма дегендей. Бұның барлығы нерв жүйесіне әсерін тигізеді. Міне содан адам не қыла бастайды? Ауру бола бастайды. Сол үшін жолдағы жүрген жүрісіміздің өзін пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам шайтанға ұқсап асығып жүрмеңдер, жүгіріп жүрмеңдер, байыпты, байсалды жүріңдер деген хадисі де бар. Мысалға көп әлеуметтік желіде отыратын болсақ, болмайтын жаңағы нәрселерді көріп отыратын болсақ, оның барлығы көзімізге де зияны тиеді. Ертең қартайған оқта сол көз жанарыңызда ажырап қаласыз, өкінішті боласыз. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам 5 нәрсенің қадірін білуді біздерге айтып өткен. Бірінші, денсаулықтың қадірін біл, ауырмай тұрып дейді. Екінші дейді, уақыттың қадірін біл, мәшғұл болмай тұрып дейді. Үшінші дейді, жастықтың қадірін біл, қарт болмай тұрып дейді. Төртінші дейді, байлықтың қадірін біл дейді, кедей болмай тұрып дейді. Бесінші дейді, өмірдің қадірін біл, өлмей тұрып дейді. Осы 5 нәрсенің қадірін білуіміз керек екен. Соның ішінде ең бірінші тұрған, көрдіңіздер ма, денсаулықтың қадірін ауырмай тұрып білуіміз керек екен. Алла Тағала осы денімізге саулық берсін, етімізге шифа берсін, аналарымыз, әкелеріміз ауырмасын, арман мақсаттарымызға жете берейік. Құдай Тағала немере, шөбере, ұл қыздарымыз аман есен етсін. Тілеген арман мақсатқа жеткізіп, ақ жүзді абыройлы болайық.